1 наурыз алғыс айту күніне орай барлығыңызға алғыс айтқымыз келеді. Алғысымызды әлпештеген ата-анамыздан бастаймыз. Кішкентай кезімізден бері бағып қағып, әлпештеген, қатарымыздан қалдырмаған ата-анамызға алғысымыз шексіз. Келесі алғысымыз екінші анамыз ұстаздарға арналады. Бізге білім беріп, тәрбие беріп, білім нәрімен сусындатқан ұстаздарға алғысымыз шексіз. 1 наурыз алғыс айту күні құтты болсын! Алғыс күні аталыпты 1 наурыз. Парыз екен бәріне айту алғыс. Өмір берген, жан берген, қуат берген Аллахыма айтамын мен шексіз алғыс. Дос дегені бауырың, ол сырласың, қиналғанда сырыңды айтар мұңдасың. Шын достыққа тең келмейді ештеңе. Алғыс айтып, достық жыры жырлансын. Қалай ғана білдірсем алғысымды мен сізге? Бір ғана сөз жүрегімнен айта алам: шексіз, шексіз сізге деген алғысым, мақтанышпен сізге оны қайтарам. Алғыс, миллион алғыс аналарға. Аты да, өзі де ұлы тұрар алда. Отанмен, туған жермен теңесесін нәр алған аналардан, даналардан. Тірлікке бастаусыңдар тұнық бұлақ, таң шапақ сәулесіңдер, жарық шырақ. Жүз көрер айнасыңдар, шаң қонбаған, жайдары жас күндей жанға шуақ. Аллаға әуелі рахмет, тірлікті мынау жаратқан. Анаға шексіз рахмет, ақ сүт берген, толғатқан. Әкеге айтам мың алғыс, ұрпақтар жібін тарқатқан. Ұстазға ұлы рахмет, нәрімен білім сусатқан. Халқыма туған рахмет, шыңдаған елге танытқан. Алғыс күні аталыпты 1 наурыз. Парыз екен бәріне айту алғыс. Өмір берген, жан берген, қуат берген Аллахыма айтамын мен шексіз алғыс. Алғыс айту күнінде мен ең бірінші Алла Тағалаға айтамын, мені жаратқан, мұсылман болып, сол үшін оған мың алғыс. Екінші, мен ата анама мың алғысымды айтамын, себебі олар мені дүниеге әкелді, бағып қақты. Үшінші, ұстаздарыма мың алғыс айтамын. Ең бірінші әліпби үйреткен Жарқынай апайға алғысымды айтамын. Екінші, мені екінші сыныптан төртінші сыныпқа дейін үздік еткен Алтыншаш Кертайқызына рахметімді айтамын. Үшінші, Ақмар, осы қазіргі сынып жетекшім Ақмарал Пиразовна апайға алғысымды айтамын. Ұстаз болу — жүректің батырлығы, ұстаз болу — сезімнің ақындығы, ұстаз болу — мінездің күн шуағы, азбайтұғын адамның алтындығы. Білім нәрімен сусындатқан аяулы да ардақты ұстаздар қауымына мың алғыс. Ұстазым, сөзің асыл, баға жетпес, әр сөзің мың жыл жүрсе, дәмі кетпес. Шәкіртін баласындай қадірлеген ұстазым, мың алғыстан саған жетпес.